дофамин деген анау бақыт гормоны бар екен. Сол бір ұсақ ләззаттарға бөлінеді екен да. Сосын бір ұзаққа шаппайды өзі. 2-ақ секунд, 1 секунд. Мысалға пост шығардыңыз сізге, сосын оны тексере бересіз да. Оны FOMO деген ауру дейді. Негізі оны ауруға балайды. FOMO деген. FOMO деген Fear of Missing Out дейді. Яғни бірдеңені жіберіп алған жоқпын ба екен деген аурудың аты екен да. Fear of Missing Out деген ауру. Яғни осы жерде айтайын дегенім, жаңа сіздің адамдар қазір ғана оқыған нәрсесіне жете ой жібермейді дегеніңіз. Негізі олардың адамдардың, яғни біздің қолданушы ретінде ойлануымыз оларға минус. Әлеуметтік желіге минус. Солай ма? Ойланбауымыз керек. Керісінше ойланбауымыз керек. Жұта беруіміз керек. Жұта беруіміз керек. Яғни бейсаналық түрде бейсаналы түрде біздің әрекетімізді басқаруға көшіп жатыр. Стэнфорд ғалымдары айтады, оны persuasive technology дейді. Яғни адамдардың психологиясын технологиямен ұштастырған кезде осындай болады екен да. Яғни сіз мына жақта жылап жатқан балаңызға қарамауыңыз керек. Яғни Facebook, Instagram, өзге де әлеуметтік желілердің пәлсапасы бойынша бұл үйдің ең ерке баласы сияқты бүкіл внимание менде болсын деген. Дәл солай. Себебі дәл солай. Себебі мамандардың арасында мынандай пікір бар. Егер сіз қандай да бір нәрсені тегін алсаңыз дейді, оған ақша төлемесеңіз дейді, онда сіз өзіңіз өнімсіз дейді. Өзіңіз өнімсіз. Сіз өзіңіз өнімсіз. Тиісінше біз әлеуметтік желіні қолданған кезде біз ақша төлемейміз ғой оған. Абсолют тегін ғой. Тиісінше біз өнім болып жатырмыз. Қай жағынан? Уақыт пен назар жағынан. Яғни олардың пәлсапасы, басты пәлсапасы, олардың қызметкерлеріне берілген тапсырма, анау метрика деген бар. Яғни соны істеуіңіз керек, оны істемесең жұмыстан шығасың деген тапсырма бар. Ол тапсырма growth goal деп айтады, яғни қолданушыларды тарту метрикасы, сосын пікір қалдыру метрикасы, сосын жаңағы лайк басу метрикасы. Яғни осыны орындау қажет қызметкерлер. Оны орындау үшін сіз әлеуметтік желіден шықпай ұзақ отыруыңыз керек. Және әлеуметтік желідегі посттарды көбірек WhatsApp арқылы, басқа да желілер, құралдар арқылы таратуыңыз керек. Осылайынша бүкіл назарды өзіне аккумуляция жасайды. Қараңызшы, жаңағы айтып жатырмыз ғой, бұл қанағатсыздықпен әйтеуір жұта беру, бірақ бір қорек қалмайды да адамда, өте аз қалады. Соған бір Ақылбай деген ағамыздың әңгімесі бар еді, сырдың бойындағы әзілкеш бір істің түйінін айтатын. Сол кісі айтады, мына борщ деген тамақ бар дейді. Сол жарықтық дейді, ішіп отырғанда қарным ашады дейді. Қазіргі әлеуметтік желінің бізге беріп жатқан қорегі сол борщ деген тамақ сияқты болды ғой. Ақылбай ағамыз айтқандай, ананы пайдаланып жатып, ары қарай қанағатсыздықпен келесі дүниелерге өтіп кете береді. Заманның трендінен қалмаймын десеңіз, тәлім трендті көріңіз. Тәлім трендте айтылған әңгімелердің толық нұсқасын көргіңіз келсе, тәлім тренд қосымшасын ұялы телефоныңыздағы App Store немесе Play Market'тен көшіріп ала аласыздар.